Белгілі саясаткер Иманғали Тасмағамбетов саяси аренаға қайта оралды. Кеше Армения астанасы Ереванда өткен ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының саммитінде Иманғали Тасмағамбетов ұйым хатшылығының басшысы қызметіне тағайындалған еді. Тасмағамбетовтың қайта оралуы алдағы уақытта оны ел билігіне жақындауына әсер ете ме деген сұрақты сенаторларға қойып көрдік. Ағорданың хабарлауынша Ереванда бас қосқан ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына мүше елдердің президенттері Иманғали Тасмағамбетовті осы ұйымның хатшылығы басшысы қызметіне тағайындады. Қазақ басшысы ұйымның алдында қазіргі геосаяси ахуал өршіп тұрған сәтте атқаратын шаруа көп екенін айтты. Наша традиционная итоговая встреча проходит в условиях сложных геополитических противоречий и беспрецедентных вызовов. Повышенная турбулентность в международных делах не обошла и пространство УДКБ, затронуло и нашу организацию. В нашем регионе продолжают происходить конфликты, подрывающие стабильность и безопасность на всем евразийском пространстве. Ұжымды қауіпсіздік туралы шарт ұйымның хатшылығын тізгіндеген Иманғали Тасмағамбетов бұған дейін елімізде ең жоғарғы саяси қызметтерді атқарды. Үкімет басшысы болды, мегаполис қалалар Алматы мен Астана және Атырау облысының әкімі болды. Президент әкімшілігінде жетекшілік етті, қорғаныс министрі де болды. Соңғы қызметі Қазақстанның ресейдегі төтенше және өкілетті елшісі. Ал 2019 жылы Иманғали Тасмағамбетов зейнеткерлікке шығып елдің саяси өмірінен тасада қалды. Енді міне Тасмағамбетов саяси аренаға қайта оралып отыр. Иманғалидың сол қызметке тағайындалған қуандым, өйткенде Иманғалидың бойында оның ұлтшылдық, мемлекетшілдік қасиеттері бар. Біз енді ұйымына қорқамыз да, біз енді оны қорқатын себебіміз кеше қаңтар оқиғасы кезде біз соны шақырдық қой. Содан халықтың басым көпшілігі үркіп қалған сияқты. Онда ұйымдардан қорқып қара жоқ, бірақ сол ұйымдардың қалай қызмет жасауында, кімге қызмет жасауында, сол ұйым біздің мемлекетіміздің қауіпсіздігіне, ішкі жаңа саясатымызға, ішкі немізге араласпау керек. Онда ұйым болады болса, ол қауіпті. Ал егер ол былай жақсы ортақ болатын болса, оны пайда өте көп. Сенат депутаты Дана Нұржігіттің пікірінше Тасмағамбетовтің келуімен ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының ішінде трансформация жүргізілуі мүмкін. Әрине, Иманғали Нұрғалиұлының араға уақыт салып саясатқа қайта оралғаны бірінші қадамы. Ары қарай қалай болатынын, ары қарай жоспары қандай екенін, президенттің жоспары қандай екенін мен әрине білмеймін, бірақ дәл осындай беделді де өте маңызды ұйымның президент шақырылуымен басшысы болғаны менің ойымша көңіл құптарлық жайт. Айта кету керек, Иманғали Тасмағамбетов халықаралық ұйымдағы қызметіне жаңа жылдан бастап кіріседі. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.